Назарларыңызға бүгінгі арналған баспасөзге шолу ұсынамыз. Егемен Қазақстан. Мейірім акциясы жетім балалардың есепшотына 168 миллион теңге қаржы құйды. Шығыс өңірінде мейірім қайырымдылық акциясы жүзеге асырыла бастағанына 4 жылға жуық уақыт болды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес 2011 жылы өңірдегі жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларды қолдау мақсатында қолға алынған айтулы акция аз жылда айтарлықтай нәтиже бере бастады. Облыс орталығындағы металлургтер сарайында мейірім акциясы аясында осы уақытқа дейін атқарылған жұмыстар қорытындыланып, өңір басшысы Бердібек Сапарбаев акцияға белсене қатысқан кәсіпкерлер мен ұжымдардың жетекшілерін марапаттады. Балалар біздің болашағымыз. Балалардың келешегі үшін оларға көмек көрсету әр азаматтың парызы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттің мүмкіндігін балалардың игілігіне пайдалану жөнінде тапсырма жүктеп, олардың тұрмыстық жағдайы көңіл-күй арқылы еліміздің даму деңгейін байқауға болатынын айтқан еді. Мемлекетіміздің бүгінгідей дамыған уақытында аталған санаттағы балалар еш қиындық көрмеуі тиіс деді өңір басшысы. Алаш айнасы. Боза баптау ұмытылып барады. Әрі тамақ, әрі сусын, әрі бойды қыздырар қуаты бар бозаның ұмытылып бара жатқаны жасырын емес. Бүгінде жер-жерлерде өткізіліп жатқан көкпардың көрігін қыздырып, әрі саудасы жүретінде осы сусын. Әсіресе отын осы күні көбірек қосып, бойға күш-қуат беретінде етіп дайындап та жүр. Бірақ оның дайындау тәсілі тым ауыр болғандықтан болар. Бүгінде боза аштуға құмарлар аз. Оны ерінбей жалықпай жасайтын, әрі тәсілін мықты меңгерген апа-әжелерімізден үйреніп алып қалайық деп құлшын ұстантып жатқан құлықтар тіптен жоқ десе де болады. Дайындалу технологиясы мен сақталу мерзіміне қарай бозаның да қымыз сығылды атаулары бар. Мәселен, жас боза қорланған боза деп те аталады. Жас боза құрамында 4-6%, ал қорланған бозада 12-15% спирт болады. Бозаның уытсыз, жай аштықымен жасалған түрін мақсым боза деп атайды. Бүгінде базарларда да боза сатылады, бірақ оны қалай дайындау керектігін жақсы білмейтіндердің кесірінен кейде бозаға деген құмарлықты құртатыны бар. Бұл сусынды көбіне дәнді дақылдардан өндірілген уыттан дайындайтыны белгілі. Бидай, жүгері, тары осының бәрі де боза салуға қажетті дақылдар. Ал ең жақсы қара тарыдан дайындайды. Оның құрамында А, Б, С, Е витаминдері бар. Ал ашыған кезде лактоз қышқылы пайда болады. Бүгінге осы баспасөзден алыстамаңыздар.